Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін дәл осындай әдемі сырға жасайтын боламыз. Ол үшін алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыздар. Егер де заказ бергілеріңіз келсе, Instagram мен TikTok парақшама да тіркеле кетіңіздер. Жоғарғы жаққа сілтемесін тастап кеттім. Ендеше қажетті заттарымыздан бастайық. Бізге 3 түсті бисер, біріншісі сор түс, екіншісі қою жасыл және де ұзын сары түсті бисер қажет. Жіп, міндетті түрде жіңішке ине, құлаққа тағатын және қайшы керек болады. Алдымен жібімізді алып, инемізден өткізіп аламыз. Сосын кейін инемізге 16 қою жасыл түсті бисер тізіп аламыз. 16 бисерімізді өткізіп, ең соңындағы бисерден инемізді керісінше қайтадан өткіземіз. Достар, инелеріңіз жіңішке болған, жұмыс жасағандарыңызға өттеріңізге тиімді болады. Менде және сәл-пәл қателік кетті, себебі мен кішкентай жіңішке бисерді алып қойыппын. Сондықтан барынша үлкен бисерді алыңыздар, сонда инеміз тез өтетін болады. Дәл осындай шеңбер түріне келтіріп аламыз. Енді әрі қарай сары түсті бисерден біреу аламыз және сор түсті бисерден тағы біреу аламыз. Болды. Енді әрі қарай өткізіп аламыз. Өткізіп алғаннан кейін сор түсті бисеріміз қалады. Ұзын сары түсті бисерден өткіземіз. Өткізіп болдық. Енді дәл осы жерге мұқият болыңыздар. Жібім менде бір бисерден өтіп тұр. Өтіп тұрғаннан кейін бір бисерді тастап кетемін де, келесі бисерден инемді өткіземін. Яғни ортада қалған бисер сары, ұзын сары бисерге дәп-дәл келуі керек. Енді дәл осы әрекетімізді қайтадан қайталаймыз. Ұзын сары түсті және бір сор түсті бисер алып, ұзын сары түсті бисерден инемізді керісінше қайтадан өткізіп аламыз және де қою қара түсті бисерден біреу қалдырып, келесінен инемізді өткізіп аламыз. Дәл осылай қайталап шеңберді бітіріп шығаруымыз керек. Достар, егер видео ұнап жатса, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қараңыздар, дәл осылай шығуы керек. Әрі қарай соңғы өткізген бисерімізден кейінгі сары түсті бисерден жоғары қарай инемізді өткіземіз. Сарыдан өткізіп болғаннан кейін сұрдан тағы да тура осы видеодағыдай өткіземіз. Өткізіп болғаннан кейін 5 сор түсті бисер өткіземіз. Одан кейін келесі видеода көрсетіліп тұрғандай сор түсті бисерден инемізді тағы да өткізіп аламыз. Міне достар, байқадыңыздар ма, дәл осылай қайтадан үлкен шеңбер жасап шығарамыз. Әрі қарай дәл осы әрекетімізді қайталай береміз. Егер де екі ұзын сары бисердің ара қашықтығы үлкен болса, міндетті түрде 5 бисер емес, 5 сор түсті бисер емес, 6 сор түсті бисер қосуларыңызға да болады. Мінекей, дәл осындай шеңберімізді жасап шығарамыз. Енді инеміз ең соңғы қай жерден өтіп тоқтады, тура сол жерден инемізге қою жасыл түсті бисерден біреу алып, бір сор түсті бисер тастап кетіп, екінші сордан өткіземіз. Келесі тағы да қою жасыл түсті бисерден тағы біреу алып, бір сорды тастап, келесі сор бисерден өткіземіз. Дәл осы әрекетімізді шеңберді толтырып отырып қайталаймыз. Мінекей достар, дәл осындай шеңберіміз пайда болады.
Әрі қарай жасыл түсті бисерден инемізді өткізіп алып, екі жасыл түсті бисердің ортасына сұр түсті бір бисер алып өткіземіз. Егерде екі жасыл түсті бисердің арақашықтығы үлкен болса, онда екі сұр түсті бисер өткізулеріңізге болады. Дәл осылай шеңберімізді айнала жасап шығамыз. Мінекей достар, дайын болды. Енді соңғы 1-2 қадам ғана қалды. Яғни құлаққа тағатынды орнатамыз. Ол үшін екі жасыл түсті бисер өткізіп алып, құлаққа тағатынымызды өткізіп, қайтадан екі жасыл түсті бисер өткіземіз. Әрі қарай жұмысымызды аяқтап бекітеміз. Мінекей, біздің сырғамыз дайын болды. Мінекей достар, біздің қарапайым сырғамыз дайын болды. Достар, сіздерге ұнады ма? Ұнаса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма да тіркеле кетіңіздер. Алдағы уақытта келесі видеомда не нәрсенің жасалу жолын үйретейін. Пікірлеріңізді астына бөлісе кетіңіздер. Назарларыңызға рахмет.